Мемлекет басшысы премьер-министр Кәрім Мәсімовтің және президент әкімшілігінің басшысы Нұрлан Нығматулиннің қатысуымен кеңес өткізді. Сондай-ақ жиынға премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев, президент әкімшілігі басшысының орынбасары Бағлан Майлыбаев, президенттің көмекшісі Нұрлан Онжанов және ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев қатысты. Кеңесте ел экономикасының қазіргі жағдайы және оны одан әрі дамыту тетіктері талқыланды. Негізгі экспорттық тауарлардың бағасы төмендеп, нарықтағы жағдайдың нашарлауына байланысты жалпыға бірдей қаржыны үнемдеу шараларын енгізу қажет. Бұл елдер жылдың бюджетіне де ескерілуі тиіс. Әлемдік экономикадағы тұрақсыздық елімізге кері әсерін тигізіп жатыр. Бұл ауыртпалықтарға қарамастан, біз экономикалық өсімді төмендетпестен тұрғындардың алдындағы барлық әлеуметтік міндеттемелерді орындауымыз қажет, деді президент. Астанада Экспо 2017 көрмесін ұйымдастыру және өткізу мәселелері де қаралды. Біріншіден экономика мәселесі. Жалпы ахуал дүниежүзіндегі экономикада да бізде де қиындап бара жатқаны белгілі. Біздің экспорттық тауарлардың бағаларына төмендеуіне байланысты бюджеттің жағдайы да қиыншылық көретін болады. Қазір ендігі жылғы бюджетті қарайын деп отырсыңдар. Сондықтан барлық жерде мүмкіншілік болғанша үнемдеу қаржыны, елдің барлығы оны түсіну керек. Ол үшін біріншіден халыққа берілетін әлеуметтік барлық төлемдер орындалуы керек. Сондықтан басқа қоя тұратын бағдарламалар болса, оны уақытша тоқтатуға болады. Мемлекет оның бәрін сараптап қарау керек. Екінші жарысжылдықты қалай аяқтаймыз, не істеуіміз керек, сол үшін осы мәселені сөйлесеміз. Екінші мәселе Экспо 2017 жылы. Өткен жиында мен тапсырма бердім. Әсіресе Экспоның екінші жағы құрылысы барлығы жүріп жатыр. Ал енді Экспода жаңа энергетика деген идеяны қамтамасыз ету үшін де соның барлығы болуы мәселесі. Одан кейін алдымызда тұрған көп мәселелер бар. Шетелдің басшыларының Қазақстанға сапары, Конституцияның 20 жылдығы, оның ар жағында біздің хандықтың 550 жылдығы болады. Сондықтан мұнекі бір ай, бір жарым айдың ішінде өткізілетін шаралар өте көп. Осыған байланысты сөйлесеміз, соның кейін қазіргі қандай мәселелерді шешіп алдымызда тұр, соны қараймыз.